ауыл әкімдерін ғана емес аудан әкімдерін енді халық сайлайды бірақ 2024 жылдан бастап бұл туралы бүгін президент қасым жомарт тоқаев халыққа арнаған жолдауында айтты сондай ақ тіл мәселесіне тоқталып білім және цифрландыру салаларындағы кемшіліктерді атады әрі қалғып мүлгіп жүретін мемлекеттік қызметкерлердің жұмыстан кету керектігін қатаң ескертті сондай ақ іштен және сырттан төнген қауіптер жайлы да ашық айтты досжан маратұлы толығырақ айтсын білімді ұрпақ ел болашағы бірақ осы болашағымыз жарқын болу үшін үш ауысымды мектептер мәселесі әлі шешімін таппай келеді қазір екі жүз елу мыңнан астам оқушыға орын жетпейді сондықтан президент екі мың жиырма бесінші жылға дейін сегіз жүз емес мың мектеп салуға тапсырма берді әрі эпид жақсарып жатса ұл қыздардың толықтай мектепке оралғаны маңызды өйткені қашықтан оқу форматы білім сапасын нашарлатып жіберген тіпті сабақты керек қылмайтын оқушылар көбейген дети бросают учебу балалар оқудан бас тартып сабақты тастап жатыр өйткені одан қажеттілік көрмейді бұл базалық қарапайым білімі жоқ оқушылардың үлкен легінің пайда болуына алып келеді үкіметке бұл мәселені шешумен байыпты түрде айналысу тапсырылады атап айтқанда қашықтан оқыту форматтары үшін ақпараттық жүйе сапасын арттыру қажет біздің біліміміз қолжетімді әрі инклюзивті болуы тиіс иә қашықтан оқу it яғни цифрландыру саласындағы кемшілікті көрсетті президент әсіресе мемлекеттік органдардың базасы бір бірімен әлі интеграцияланбағанына наразы сандық жүйені жетілдіру үшін өзімізде мықты мамандар жоқ шетелден шақыруға мәжбүрміз осыған орай цифрландырудың ұлттық жобасы аясында кемі жүз мың жоғары санатты IT маман әзірлеу керек әрі мемлекеттік қызметтер жүз пайыз смартфон арқылы қолжетімді болуы тиіс сондай ақ тоқаев тіл мәселесіне тоқталып ата бойынша елімізде қазақ тілі ғана мемлекеттік тіл екенін ескертті сол үшін болашағын қазақстанмен байланыстырғандар тілді толық менгеру керек бұл отаншылдықтың басты белгісі деді президент қазақ тілін дамыту мемлекеттік саясаттың басым бағытының бірі болып қала береді бұл салада айтарлықтай нәтиже бар қазақ тілі шын мәнінде мәдениет пен іс жүргізудің тіліне айналды жалпы мемлекеттік тілді қолдану аясы кейіп келеді бұл заңды құбылыс өмірдің басты үрдісі сондықтан қазақ тілінің өрісі тым шектеліп бара жатыр деуге негіз жоқ мемлекет басшысы тіл жайлы айта келе тәуелсіздік пен аумақтық тұтастыққа қастандық жасатуға жол бермейміз деп қадап айтты ал қоғамдағы бірлік пен келісімді көздің қарашығындай сақтауымызға жет. түрлі этносаралық және конфессияралық келіспеушіліктер де болмауы тиіс әрі сырттан төнетін қауіптерге де тойтарыс беруге дайын болуымыз керек ситуация в ахуалға байланысты жаһандық жағдай шиеленісе түсті бұл біздің алдымызға жаңа міндеттер қойып отыр біз қорғаныс өнеркәсібі кешені қызметін қайта қарауымыз керек мемлекетіміздің қорғаныс қауқарын күшейте түсу мен жаңа қауіпке жылдам әрекет ету мемлекеттің басым бағыттарының бірі бастысы сырттан төнуі мүмкін деген қауіптің алдын алу керек сол үшін де сценарий әзірлеп оны сынақтан өткізу қажет ал саяси реформалар жалғасын табады әсіресе жергілікті өзін өзі басқару ісін жетілдіру үшін ауыл ғана емес аудан әкімдері де сайланатын болады бұл 2024 жылдан бастап пилоттық режимде іске аспақ айтпақшы президент жайылымдық жерлерді қайтару шаруасына қатысты әкімдерді сынға алды өйткені атқамінерлер мұны созбалаңға салып жүр ал шаруалар болса мал жаятын жер таппай жүр өйткені мұндай алқаптарды кейбір белгілі адамдар иеленіп қалған тіпті оны адам аяғы баспайтындай етіп қоршап тастаған әкімдер түрлі себептерді сылтауратып ықпалды адамдардың ығына жығылып бұл мәселені шеше алмай отыр үкімет құзырлы органдармен бірлесіп осы ахуалды өзгертетін батыл шаралар қабылдауға тиіс Жеге қосалқы шаруашылықтардың малын жайлымдық жермен қамтамасыз ету мәселесіне айрықша назар аудару қажет қазақстан коронавирусқа қарсы вакцина әзірлеген санаулы елдің бірі президенттің айтуынша қазір казвак екпесіне өзге мемлекеттер сұраныс білдіріп жатыр өйткені індеттің емі вакцина бірақ жұртты екпеге қарсы үгіттеп жүрген антиваксерлер азаймай тұр тоқаев олардың жалған сөзіне еріп жаңылмау керек деді бұдан бөлек мемлекет басшысы қылмыстық процестер мен полиция қызметі моделін кеңейту құқық қорғаушылардың да құқығын қорғау мәселесіне аса мән беру қажет айтты сондай ақ қаржы пирамидалары мен синтетикалық есірткілерге қарсы күресті күшейтіп балаларға көрсетілетін зорлық зомбылықты жоюға тапсырма берді бұл міндеттерді қоғам мен мемлекеттік аппарат бірлесіп атқару керек ал жұмысына жүрдім бардым қарайтын жауапсыз шенеуніктер қазірден орнын босатсын деді мемлекет басшысы все кто сомневается в курсе главы государства мемлекет басшысының саясатына күмәнмен қарайтындар жұмысын атқаралмайтындар, уақыт өткізіп босқа отыратындар мен президенттің тапсырмаларын орындаудан жалтыратындар болса қызмет орындарын босатулары керек біз қазір дамуымыздың шешуші кезеңіне қадам бастық мемлекеттік аппарат бір тұтас механизмдей жұмылып жұмыс істеуге міндетті тек сонда ғана біз мақсатымызға жете аламыз осылайша қасым жомарт тоқаев ел дамуының негізгі бағыт бағдарын айқындап берді жалпы үндеуде айтылған шаруа шаш етектен енді осы маңызды стратегиялық міндеттерді қалай іске асыратынын үкімет талқылап ұлттық жоспар әзірлеуі тиіс досжан маратұлы дархан әлібек ұлттық арна